Елордада үздік тәртіп сақшыларына мемлекеттік награда тапсырылды. Салтанатты шараға ішкі істер министрі Ерлан Тұрғымбаев қатысып, үздік тәртіп сақшыларын марапаттады. Құқық қорғау саласына сүбелі үлес қосқандардың арасында Хабар агенттігінің төрағасы Ерлан Бекхожин да бар. Хабар агенттік акционерлік қоғамының төрағасы. Ерлан Қалижанұлына құқық тәртібін қамтамасыз етуге қосқан үлесі үшін медалі берілді. Тәуелсіздік күні қарсаңында ұйымдастырылған салтанатты шарада ұзын ырғасы 32 полиция қызметкері марапатталды. Еліміз егемендік алғалы қызметтік борышын адал атқарып, ерен ерлігімен көзге түскен 1340 полиция қызметкеріне мемлекеттік награда табысталған. Оның 131-і қаза тапқаннан кейін наградталды. За годы независимости полиция намного улучшила свое материально-техническое оснащение. Тәуелсіздік алған жылдан бері Қазақстан полициясы қарымды күштік құрылымға айналды. Мемлекет тарапынан тиісті қолдау көрсетіліп жатыр. Қазір ішкі істер саласында еңбек ететіндердің табысы ұлғайды. Тек мықты қызметкерлер іріктелді. Сондықтан тәртіп сақшылары алдағы уақытта да қоғамдық тәртіппен азаматтардың қауіпсіздігін қамтамасыз етуге бар күш жігерін салады деп сенемін.